Сәлем, топ-бол инфокизет арнасы. Steam ойын қатады, не істеуге болады, сол жөнінде айтатын боламын. Жалпы біз Steam ойын ойнап жүрген кезде кейде қатады да. Бұл қатудың себебі Steam-ге байланысты, яғни Steam-ді қолданған сайын Steam-ге көптеген программа қоқыстары жиналады. Яғни соларды қалай тазалайды. Ол үшін арнайы программа керек болады. Программа сілтемесі осы видеоның астында. Скачайтты басу арқылы жүктеу аласың. Жүктеу алғаннан кейін енді біз бұны ашуымыз керек. Уйнарармен немесе zip архиватормен. Жалпы компьютерінде уйнарар немесе zip архиватор жоқ болатын болса, оны қалай жүктейді, оның да видеосы осы видеоның астында. Енді шашамыз, түрдің ұңжан басамыз, zip распаковать здесь. Ашқаннан кейін бөлек папка болады. Бөлек папка шықты, енді біз бұны орнатуымыз керек. Түрдің ұңжан басамыз да, запуск от имени администратора дейміз. Программа ашылды, енді біз екі әдісті қолданамыз. Кэш и логи және удаленные игры. Удаленные игры дейінде, мысалы біз Steam-дегі ойынды өшіп тастасақ, сол ойынның қалдықтары қалып қояды. Міне, мына жерден де оқуға болады. Мысалға мод тағы сол сияқты. Кэш и логи дегенім бұл дейтін. Бағана айтып кеткендегідей, ойынды ойнаған сайын программа қалдықтары жиналады. Соны енді біз тексереміз. Ендеше мен бастайын, удаленные игры тексерейін ең алдымен, сканировать. Яғни мен мына жерде өшірілген ойындар болды, соны тексеріп жатырмын. Мына жер путь дегенге саламыз. Мына жерді қарап отырамыз, қанша қоқыс шыққан, очиститті басамыз. Яғни мен мына жерде удаленные игры тексердім, менде ондай қоқыс жоқ, дегенмен ойын өшірілді кезінде. Енді кэши логиға барайық, мүмкін содан табатын болармыз қоқысты. Сканировать-ті басамыз, кішкене күте тұрамыз. Менде бар болғаны 6 мегабайт екен. Себебі мен Steam-ді көп ашқан жоқпын, егер де сен Steam-ді көп ашсаң, бұдан да көп болады. Очиститті басамыз, қайтадан тексеріп қарайық. Міне 0 деп тұр. Сондықтан да тексеріп көріңдер, және де осы видеоның астында қанша мегабайт шыққанын жазып кетіңдер. Бұл видео пайдалы болды деген ойдамын, пайдалы болса осы арнаға жазылып кетейік, және де лүпіл басуды ұмытпайық. Бұл InfoKZ арнасы, келесі видеода жүздескенше.